Qobuz Qazaq xalqının köneden kele jatqan ultas toptarının biri. Erekşe pişinde, ğajayıp ündü, bay tembirli aspap. Bugünkü xabarımızın barısında osı Qobuz jäne Qobuz aspabında oynaytın öner adamdar jaylı aytatın bolamız. Sebebi bugünkü bağdarlamamızın keyipkerleri erli zayıpты Qobuzçılar Damir jäne Nurjanat. Armısızlar, sizlermen birge meyman. Қос қобызшы Дамир мен Нұржанат. Дамир 1981 жылы Жамбыл облысы Қордай ауданында дүниеге келген. Жезқазған Саз колледжінің түлегі. Ал Нұржанат Шығыс Қазақстан облысы Зайсан ауданының тумасы. Чайковский атындағы Саз колледжінде оқыған. Жас қобызшылар колледжді бітірген соң Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясына оқуға түседі. Сол оқу орнында танысып 2005 жылы отбасын құрды. Кейіннен Сүйінбай атындағы Алматы облыстық филармониясына жұмысқа қабылданды. Бүгінде Дамир Қобыз сарыны ансамблінің жетекшісі. Нұржанат болса, Мұқан Төлебаев атындағы ұлт аспаптар оркестрінің қобызшысы. Екеуі де көптеген халықаралық және республикалық байқаулардың жүлдегерлері. Өнерде де, өмірде де қол ұстасып бірге жүрген жандар. Дамир, Нұржанат, енді мейман хабарында сіздермен қауышып отырғанымызға өте қуаныштымыз. Енді жұрт сіздерді қобызшы ретінде жақсы таниды. Сондықтан хабарымызда осы қобыз аспабынан бастасақ деп ойлап отырмын. Енді домбыраны енді барлық қазақ халқы көбісі біледі. Әр қазақтың төрінде домбыра тұрады, бірақ көнеден келе жатқан қобыз аспабын екінің бірі ойнай алмайды, және де көп мағлұмат жалпы аз бұл аспап туралы. Сондықтан ең бірінші кезекте, дәке өзіңіз бастап, қобыз аспабы жайлы бізге айтып берсеңіз. Қобыз аспабы бұл тарихы тереңде жатқан қазақ аспаптарының, көне аспаптарының ішіндегі ең қарты осы қобыз десек болады. Қарт қобыз деп атаймыз. Бұл қобыздың қанша жылғы тарихы бар. Сонау Қорықтан басталған осы қобыз қазір не бізге қазақ еліне жат аспап емес. Қорықтың осы қобызды жасап шығарғанда үлкен философиялық, үлкен әңгіме. Бастысы бұл жерде Қорқыт өлімнен қашады, аңызы бойынша. Өлімнен қашады. Төрт құбыла дейді ғой. Дүниені шарлайды, өлім жоқ жерді іздейді, яғни жердің жәннатын іздейді, өлместей күй кешкісі келеді. Сол түсінде аян көріп, осындай қобыз жаса деп, астындағы түйесін, желмаясын сойып, түйесінің аты желмая болған, желмаясын сойып, сол терісін қобызға тағып, аттың құйрығынан ішек жаса деп, ысқышын жаса деп, аян келгеннен кейін жасайды. Сол жасаған аспабы осы қобыз деп, қыл қобыз деп аталады, қобыз деп аталады. Қорқыт атамыздың қобызының пішіні сіздің қолыңызда қобызға ұқсас па еді? Енді осы қазақ аспаптарының ішіндегі ең
форması жағынан да, жасалу технологиясы жағынан да өзгермеген ең аспаптың бірі осы қылғобыз болады. Неге десеңіз, ішектері жылқының құйрық қылын саламыз әлі күнге дейін. Кезінде Қорқыт Атамыздан аңыздан қалған бойынша ағашы да қарағайдан ұста шеберлер өздері жақсы ағаштар таңдап жасайды. Қарағайдың түбінен қайырып алған қобызым дейді ғой, үйеңкен үйіріп алған қобызым дейді. Үйеңкеден жасайды. Жақсы-жақсы ағаштардан жасайды. Сапасы жақсы. Терісі сол түйенің терісі, мойын терісі болады. Өгіздің терісін салады, ешкінің терісін салады қобызға. Ішегі мына ысқыштың қылы да сол жылқының құйрық қылынан болады. Яғни айтсақ, технологиясы да, материалдар да ешқайсысы өзгермеген. Басқа мысалы аспаптарға қарағанда сол қалпы болғандықтан, өзгерместен келе жатқандықтан бұл қобызда ойнау әдісі өте қиын. Яғни виолончель сияқты бұда мойында гриф дейді, онысы жоқ. Дыбыс домбырадай пернезі жоқ бұл жерде. Бұл жерде тек есту қабілетіңізді шыңдап, сол жаңағы ойнап атқан шығармаңызды жеткізе білудің арқасында қобызды сондай биік дәрежеде меңгеруге болады. Бірақ бұда перне болмағанмен мұнда да нота бар, иә? Иә. Бұл жерде перне болмағанмен бұл жерде барлық нота бар. Дыбысы өте бай десе болады. Өйткені мына пернелерде дыбыстар басқа аспаптардың дыбыс ара қашықтықтары болады ғой. Бұл жерде ара қашықтықтар сондай күйдің сондай байлығы. Бұл жерде дыбыс қазақи дыбыстар өте көп десе болады. Сондай деңгейде. Яғни жаңа қобыз бояуы да, бояуы дейміз ғой, бояуы да әдемі, адам үніне ұқсайды. Бүкіл құстың үнін де салуға болады, қасқырдың үнін де салуға болады, жан жануардың үнін келтіруге болады қобыздың. Сондай дыбыс жағынан байлығы сондай. Соның бір екеуін келтіріп бересіз? Қасқырдың ұлығаны бар ғой, соны былай істейді. Деген дейді бастарын. Арылдағанын бәрін келтіруге болады. Сосын адамның дауысына да келетін. Филармониядағы өздеріңіздің негізгі қызметтеріңіз жайлы айта кетсеңіздер. 2005 жылдан бері осы филармонияда Сүйінбай атындағы Алматы осы филармониясында қызмет етемін. Қазір қобыздың ансамблінде жетекшілік қызметін атқарып жатырмын. Ерлан Манасаров, Бекназар Кәкелеев, Қанат Базаров деген жақсы қобыз аспанын меңгерген мамандармен бірге жұмыс жасап жатырмыз. Нұржанат, сізше? Мен өзім сол 2005 жылдан бастап осы филармонияда Сүйінбай атындағы филармониясына келдім, америкамыз. Содан бастап мен Мұхан Төлебаев атындағы оркестрде қобызшы болып жұмыс жасаймын. 10 жыл көлемінде сол жылдан бастап концертмейстер болдым. Мына қобыз аспабын қай жерде үйретеді бізді? Талдықорғанда қай жерде үйренуге болады? Енді өкінішке орай мына Алматы облысы бойынша қыл қобыз классы болған жоқ. Биылдан бастап Сүйінші деп айтсам болады. Ата-аналар болса, бітіріп атқан мектеп түлектері болса да, Байсейітов атындағы колледжде биылдан бастап Алла қаласа қыл қобыз класы ашылады. Ата-аналарға оқу бітіріп жатқан түлектер болса, сол колледжге келіп қыл қобыз үйренем, осы қазақтың аспабының дамуына бір өзімді үлесім қосам деген жастар болатын болса, келулеріне болады. Осы биылдан бастап қыл қобыз класы ашылып жатыр. Ол жақта ақылы ма? Ол жақта ақылы емес, стипендиясын алады жақсы. Енді оқуын үлгеруіне қарай. Бәрекелді. Ал енді қобызды қанша жастан бастап үйренуге болады? Және де қанша жаста кеш болып кетеді? Өнердің қай кезде болса да кештігі жоқ деп ойлаймын. Үйренгенім.
Yani kaçça yaşta olsa da, eğer özünüz üyrenmek isterseniz. Özünüzün talabınız olsa, ıntanız olsa, niyetiniz olsa, kay yaşta olsa da alıp getirdik de olayım. Дамир мен Нуржанат, осы филармониямыздағы отбасылық өнерпаздардың бірі. Біз енді айтқыл екеміз міне 30 жылға жуық осы Сүйінбай атындағы филармониясында қызмет жасап келе жатырмыз. Енді біз ән дәстүрінде жұп болып отбасылық болсақ, бұлар өздері жаңағы дәстүрлі халық аспаптарынан бір Шаңырақтың астынан табылған өнерпаздар. Енді Дамир туралы айтатын болсақ, Дамирдің өте талантты жігіт. Мынау қобыздағы, Қазақтың қыл қобызындағы өзінің ерекше орындау мәнері. Және мынау ұйымдастыру жағы. Және де мынау өзі, мынау әнші де. Дамирді ең алғаш осы Алматы облысында филармониясы осы Талдықорған қаласына көшкеннен кейін арада көп ұзамайық осы Дамир Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі Мұратбек Жүнісбековтің құрған қобыздарын деген ансамблінен бастаған содан бері қаратай міне келе жатыр өте өнерлі жігіт енді Нұржанат ол енді өзіміздің Мұқан Төлебаев атындағы ұлт аспаптар оркестрінің қобызшысы бұл енді мынау шығыс өңірінің қызы мен жұбайым Айткүлдің сіңілісі болып келеді. Оның үстіне біз көршіміз. Енді мынау жұбайлық өнерлі отбасындағы бір ерекше орны бар өнердегі өздерінің үндестігін тапқан жұп деп мен өзім ойлаймын. Нұржанат мысалы бір шығарманы осы қобызда жаңағы кәсіби түрде ойнап жаңағы сахнаға алып шығатындай деңгейге жеткізу үшін қанша уақыт керек? Енді ол бір шығарманы жаңағы осындай көлемдеп деген бір уақыт негізінен шектеулі деп айтамын енді өйткені ол шығармаға да байланысты егер ол шығарма көлемі жағынан үлкен болатын болса оған
Әрине, ұзақ уақыт кетеді. Ал енді кейбір шығармалар болады, кішкене оңайлау дейді ғой енді. Бізде мысалы, мен өз жалпы өзім сын қолшым, прима қолшым. Бізде жаңа каденция деген болады ортасында. Соның бәріне уақыт кетеді, әрине, жарты жыл кетуі мүмкін. 2 ай, 3 ай, 4 ай мысалы. Енді консерваторияны мысалы бұрында оқып жүрген кезімізде бір шығарманы бізге мысалы бір жыл жаңаға алатымыз үлкен көлемді шығармаларды бір жылға дейін жаңа дайындап экзаменге сол дайындайды емтихандарға. Енді мына қолыңыздағы жаңа прима қобыз деп өзіңіз айттыңыз ғой, осы қобыз жайлы айта кетсеңіз. Бұл прима қобыз енді жаңағы қыл қобызға не ұқсамайды мүлдем, міне өздеріңіз көріп отырсыздар. Кезінде бұны оркестр үшін Ахмет Жұбанов арнайы шығарған, арнайы мастерлерге жасатып айтып, мына енді несін, яғни қылғозын алған ғой, міне құрылымын мысалы. Ал енді шегі бұның сым шек, төрт шекті, міне алдын бәрі мысалы жабық. Бұл енді дыбысы скрипкаға сәл жақындау келеді. Қазір мен сіздерге оны көрсетемін дыбысын. Мысалы жаңа скрипка қазір бүкіл әлем біледі, ол аспапты бүкіл әлемге танымал аспап. Біздің қобыздың сондай үлкен дәрежеге жетпей жатқанында не себеп деп ойлайсыздар? Енді бұл қобыздың жаңағыдай тарихы үлкенде ғой. Кезінде қандай замандар өтті. Яғни мына біз тәуелсіздік болмай тұрғанда тәуелсіздігімізге қобыз түгіл бас қайғы болып жүрген кезде бұл аспаптарды ұстаған адамдарды бақсы, балгер, бұл аспапты ұстауға болмайды деген сондай нелер таратылған, яғни шектеулер қойған. Сол себептен бұның сонау 19-шы ғасырдан бастап бұл аспапты ұстауға, яғни тартуға, ойнауға тыйым салған. Ұстаған адамдарды, ойнаған адамдарды жер аударып отырған, күн көрсетпеген. Сол кейін-кейін, қазір міне Құдайға шүкір, тәуелсіздігімізді алып осы етек жеңімізді жинап жатқан кезде осы дәстүрімізге жақсы көңіл бөлініп жатыр. Яғни бұл ұмытылып кете жаздап, мына Дәулет атамыз, бабамыз, Жаппас бабамыздың арқасында, одан кейін сол кісілер консерваторияға сабақ беріп, сондай бір үзілейінтіп тұрған жерінен қазір жетіп отыр осы біз сияқты орындаушыларға. Ал енді мысалы сізді шетелге жиі шығып тұрасыздар, осы енді жалпы шетелдіктердің көзқарасы қандай, бір таң қалып қарап жататын шығар? Иә, енді мына қобызды, қобыздың үні де өзі адам баурайды ғой. Шыны керек адамға рух береді, күш береді. Бір сондай бір тыңдаған кезде бірінші тыңдаған адамға мүлдем басқаша бұл әсер береді. Сондай әсерлі еліміздің табиғатын, салтын, дәстүрін көз алдынан өткізуге болады. Мысалы, қобыз күйлерін шығармаларын тыңдап отырсаңыз. Сол себептен ол шетелде мысалы ойнап сахналарда көрсеткен кезде осы басты осы қобызға қатты таңғалады. Көргенде біз айтамыз ғой, мысалы жаңа прима қобызда ішектердің бәрін магазиннен барып сатып алуға болады, кәдімгі скрипканың ішке келіп. А бізде бәрі қолдан жасалады. Біз өзіміз жылқының құйрығын аламыз, оны кесеміз, жуамыз, жақсылап тараймыз, өріп барып тағамыз. Оның қобыздың көлеміне қарай ішек тағылады, бәрі қолдан жасалынады. Яғни ешқандай бір жерде бәрі табиғи, үні де табиғи шығады. Сол себептен соған таңғалады. Дәмір мен Нұржанат ол біздің еліміздің бір үлгілі семьяның бір деп айтуға болады. Екеуі де қазақ өнерінің дамуына үлкен үлес қосып жүрген азамат пен азаматша. Олар енді мен Дәмір жайлы көп айтайын. Дәмір көп халықаралық қыл қобыздың дамуына үлкен
үлес қосып жүрген азаматтың бірі, халықаралық мына конкурстардың лауреаты болып жүр қазір. Елге белгілі азаматтың бірі. Біз бұл азамат біраз Астанаға барды, Алматыға барды, семьясын тастап, сол ізденіспен біраз жүрді. Біз бір күні мен Дамирге айттым, ей Дамир, елге қайт, осы жерге жергілікті болып қалдың ғой енді. Өш жерден де талай дүниені жасауға болады, өш жерден де талай дүниені асыруға болады деп, жаңағы еңбекпен көп нәрсені жасауға болады деп, біз оған қазір мына Қобыз Сарыны деген квартеттің жетекшісі қылып соны жасадық. Қазір сол квартеттің қазір үлкен деңгейде көрсетіп жүр, республикалық деңгейде. Нұржанат өзі бала жанды, өзі жұмысын өте белекті. Бір жұмыстан кешігі батырым деп, сонша балалары бар, бірақ бір жұмысты, бір мен сол оркестрдің главный дирижерімін, сондықтан мен ол қыздың бір кешігіп жұмысқа, бір сонда бірдеңкені жақ сылтау қолып, или бір уақытта соны байқамаппын. Өз жұмысын өте берікті, іскер, бір жақсы біздің оркестрдің көрнекті қобызшы деп айтуға болады. Құрметті көрермен, бағдарламамызды одан ары қарай Дамир мен Нұржанаттың шаңырағында жалғастырамыз. Мінекей Алла тіл көзден сақтасын, осындай мінекей үлкен отбасы. Енді дәке, өзіңіз отбасыңызбен, жақындарыңызбен таныстырып бастаңыз. Не, шаңырағымызға қош келдіңіз. Қош көрдік. Менің анам осы қобыз өнеріне алғашқы бастамасына, алғашқы әліппесін үйреткен, осы өнерді қобыз жолына өнеріне бейімдеген анам отыр. Одан кейін не жан жарым Нұржанат, үлкен ұлым Мағжан, одан кейін Тоғжан, одан кейін не Мадина, не Димаш, соңғы еркеміз не Кәусар. Бәрекелді. Дәке, енді мына балаларыңыз енді бізбен бірге отыруға көп шыдамас, сондықтан бірінші балаларыңызбен жақынырақ танысайық, осылардың дайындаған өнерін көрейік. Өздері таныстырып кетсін. Мағжан, жасың қаншада? Менің жасым онда. Мен нөмір 14-ші орта мектеп гимназиясында оқимын. 4-ші Б сыныбым енді бітірдім. Енді мен өзімнің қанекей тілім сөйлеші деген термемді айтып берейін. Ой, жарайсың, ал тыңдайық. Қанекей тілім сөйлеші көрсетіп көпке өнерді. Қызыл тілім сұрсызге қашаннан да шеберлі, алма мойын іздебе құмар жігіт мінеді. Басы болды болады болса жігіт өнерлі, дүниедегі жандың бұратық бірі түнеді. Алма мойын іздебе құмар жігіт мінеді. Ой, рахмет, бәрекелді. Енді өнерлі отбасының балалары бәрі де өнерлі деп ойлаймын. Одан кейін, Мағжаннан кейін Тоғжан е бізде? Менің атым Тоғжан. Мен 2-ші Б сыныбын аяқтадым. Тоғжан, қандай арманың бар сенің? Үлкенде кім болғың келеді? Суретші. Неге суретке қызықтың? Маған сурет қатты ұнайды. Қазір сурет салып жүрсің бе өзің? Иә.
Жақсы. Одан кейін бізде Мадина. Мадина. Менің атым Мадина. Мен 6-дан мен өскенде кім болғың келеді? Биші әнші болғым келеді. Әнші болғың келеді? Мектепке енді барасың ғой? Мен өле бойы оқимын. Ой, бәрекелді. Күзде барады ғой бірінші сыныпқа? Бірінші сыныпқа күзде барады, құдай қаласа. Неге әнші болғың келеді? Өйткені маған әнші болған қатты ұнайды. Иә? Бір шумақ өлең айтып бере аласың ба? Әпкем екеуміз бірге айтып бердік. Ой, жарайсыңдар, бәрекелді. Ал, тыңдайық. Ғажайып көнектегі күн шуағын себелеп тұрғандай, қуантады мені бір бақытты ертегі. Анашымның жанында әлемде келбеледі, күлімдемен мен келім бақыттымын шыныменен. Анамен тек ана ғана жұбаныш болған көңілімнен. Сен ғана ана әркез қуанышы, сен күлім деп сүйемін мен өзімді. Ана махаббатым тек өзің ғана. Мама таям айналдым сенен, сүйемін сені, сүйем. Ой, рахмет. Димир Сейтов. Димир Сейтов. Қазіргі кезде мен байқаймыз, осындай өнерлі отбасылар бірге жаңағы ансамбль құрып, жаңағы той томалақта, жаңағы сахналарда өнер көрсетіп, түрлі конкурстарға қатысып жатады. Енді жалпы ойларыңызда бар ма сондай? Енді ол қазір әзірге балалар кішкерек, әлі ескірсін деп болашақта негізі ойымызда бар. Ойда бар, иә? Онда балаларды ойнауға жіберейік те, біз хабарымызды оларға жалғастырайық. Жақсы. Гүлфариза апай, енді өз әулеттеріңіз жайлы сіз жақсы білесіз ғой, өзіңіз айта кетіңіз енді. Қай жақтан боласыздар? Жезқазған музыкальный колледжін бітірді осы Дамир. Негізі сол жақтан біз. Иә. Әйтеуір қазақтың ұлттық өнері болғасын жас кезінен ұнатты. Қобыздың үні енді даланың несіне, қазақ даласының үнімен үндес қой. Айырып ажырататын ештеңесі жоқ. Сол жақтан бітіріп, одан Алматы консерваторияны бітіріп, сосын Алланың қалауыменен осы жаққа келдік мінекей. Қуаныштымыз, табиғаты күшті, өзің прямо сондай көңілің көтеріліп, жан жаққа тауып, табиғатқа қарап қуанып отырасың. Өзіңіз де қобызшысыз ғой? Өзім де қобызшымын, аха. Сіз қай жақта ойнап едіңіз? Мен сол музыкальный училищеде бітірдім тоже. Иә, сол бітірдім, одан кейін балалар немелермен қалдым. Немелермен отырдым. Қанша жасқа дейін қобызбен ойнадыңыз? 45 жасымда бітірдім. Ой, жас кезінде өнерді жақсы көрдім, аха. 45 жасымда бітірдім. Дамиронда бірінші курс оқиды, мен екінші. Екеуміз негізі группаласпыз. Иә, оркестрде бірге отыратынбыз. Иә, бірге дайындалдық. Аха. Содан қандай оркестрде ойнадыңыздар? Біз колледждің оркестрінде. Сол жерде музыкальный училищенің оркестрі бар, сонда не ойнадық бірге. Дамиренді күндізгі неге дайындалды конкурсқа. Өнердің жолы қиын ғой. Ахмет Жұбан батаның бір жақсы сөзі бар ғой. Егер аспапты бір күн ұстамасам, дейді оқыс айтқан сөзі, өсиетті сөзі. Егер мен аспапты бір күн ұстамасам, өзіме қиянат жасағанмын. А егер мен екі күн қатарынан ұстамасам, аудиторияға қиянат жасағаным. А егер мен қатарынан үш күн ұстамасам, бүткіл қазақ халқына қиянат жасағанмын деген бір қатты өсиетті сөз бар, соны балдарға ылғи айтып отырамын. Өйткені өнер ол қонатын адамға қонады, қонғаннан кейін оған енді жақсы немен қарау керек. Жақсы көзқарас, қасиетпен қарау керек. Сондықтан мен жүрегім ауырып отырады осылар үшін де. Үйде отырсам да. Нұржанат, енді қолыңызға қобызыңызды ұстай жүріп, мінекей бала шағаңызды тәрбиелеп жүрсіз, қалай үлгеріп жүрсіз? Енді Алла тағала бұл енді бойымызға өнер берді. Енді міне сол бір Алла тағала осы Дамирді кездестіріп, екеуміздің отбасын құрып, сіздің өнеріңізді түсінеріңізді, иә, екеуміз де өнер адам болғанын, және міне анам өте өнерді сондай жақсы көретін, сондай сүйетін адам. Өнер десе бізді мысалы алақан аяп, өнерлеріне қалмаңдар. Әсіресе көп маған жаңа бала тәрбиесінен де көп көмек беріп жатқан анам.
Бул сизге басым дейм. Өтө өзүм курметтейм, жаксы көрөмүн. Осы сын аркасында деп отурам. Я биринчи Алла арине оксуга гомур узак болсун анамыздын. Я сиздер жумуста жүргөндө гастрольдө жүргөндө балдардын касына жаңагы тамагын пісирип, мектепке алып кеп, апарып тастап, мунун баары энди үлкөн адамга болсо кыйын го энди. Бирок сонун баарына ишине дейм моймастан өнөр үчүн мисалы канчама бизге көмөктөшүп жатır. А сиз энди болсо кобуз аспабына жаңагы кызыгуучулугуңуз кашан жаңагы пайда болду, эмнеге байланышты дегендей? Менин досу өнөр жолунда мени асырап өсүргөн акемдин анасы. Ал кыз энди кайтып кетти, иман болсун. Сол кыз эң биринчи мени сахнага 5 жашымда сахнага чыгарганда сол кыз өнөргө багылып. Сол кыздын аркасында мен Кобузга келдим. Кобузду мен 3-чү класстан баштап окудум. Я музыкалдык школда окудум, Зайсан каласында. Содан кийин сону бүтүргөндөн кийин Алматы қаласындағы Чайковский атына колледжге түстім, саз колледжіне. Соны тамамдағаннан кейін өзіміздің қара шаңырағымыз дейміз, консерватория Құрманғазы атындағы консерваториясына түстім. Шопен Романтинаның класына. Соны тамамдап міне қазір. Сол кішкентай кезімнен осы қобызбен әлі келе жатырмын бірге. Енді Дәкең екеуіңіз қалай танысып едіңіздер? Дамирден бұрын біз консерваторияда жаңағы конкурстарға қатысамыз ғой. Сонда білемін, конкурсқа қатысты, мен де сол конкурсқа қатыстым. Сол бұл қобызшылар бір-бірімізді танимыз ғой. Сол консерваторияға түскенде де араласып, құраласып сөйтіп жүреміз. Бірақ бір курс жоғары мен оқыған ғой негізі Дамир. Дамирдің қолынан қобыз түспейді. Жұмыста қаншалықты ұстайтын кім біледі енді. Ал мында келген сайын сол қобыздың несіп отырамын. Рахат күйге кешесің. Кейде есік тақылдатып рұқсат болса кеп тыңдайыншы мен. Ояға жоғары шық, жоғары шық. Сонан кейін бастап отырып тыңдайын. Рахат күйге кешесінде бұл әрине музыканттың шеберлігі. Мен енді қаншалықты бәрі өнер адамымын ғой мен. Мен ананы орындау қабілетін, соған берілуін, отырған отырсын, оның бүткіл жан дүниесімен соған берілгенін көріп бір рахаттанам. Семьямен біз етін араласамыз. Балалар қандай өнегелі өнерлі. Ана кішкентай Мағжан менімен бірге спектакльге қатысып ойнайды. Соның өзі енді тәрбие ғой деп ойлаймын. Қасиетті қобыз енді әрқашанда қазағым бағалаған. Бұл енді талай әлі зерттеу әлі жетпеген, әлі талай жететін. Бұл сондай асыл аспап, киелі аспап. Сол киелі аспапты қолымнан тастамай жүрген біздің балаға да соның киесі жоқ екен, сол дарыны жоқ екен. Соның енді халқының сүйіспеншілігі бола берсе екен деген ниетім ғой мен. Алдында айтып кеттік қой сөз басында мынау жақсы хабар деп жақсы мынау жаңалық сүйінші деп қобыз Жетісу өңірінде қобыз мектебі қыл қобыз мектебі Алла қаласа міне
Осы қыркүйек айынан бастап дәріс беру бастаймыз. Яғни осы бітірушілерге тағы да құлақ қағыс құжаттарын тапсырып алдын ала осы қазақ өнеріне оның ішінде қылғобыз аспабында ойнайын, осын дәріптейін, осын менгерейін дейтін шәкірттер болса, соны менгерсін дейтін ата-аналар болса келіп құжаттарын тапсыра беруге болады. Ол жерде енді қылғобыз мамандығынан сабақ берем, Алла қаласа қыркүйектен бастап. Сіз сабақ бересіз? Өзіміз балаларды да қабылдаймыз. Сол мақсатта ол ұстаздық ету білгенде үйреткен ол қиын емес деп ойлаймын өзім. Енді әрине психологиялық түрде де ол сахнада өнер көрсету мен ұстаздықтың айырмашылығы бар, бірақ дегенмен де осы қазақ өнерінің нағыз қылғобыз ішіндегі көнеден жатқан аспап болғандықтан кейін бұның жұмысы да күрделі болады. Оған арнайы маманы болмаса сабақ беру үлгісі сондай өзінің несі бар, ерекшеліктері бар. Негізгі жаңағы осы класты ашу идеясы сонда сіздікі болып тұр ғой? Иә, бұл Алматы облысы бойынша қылғобыз класы сыныбы болмаған. Осыны үлкен әпке ағаларымызға айтып жүріп, осындай өнерімізді осы ойымызды қолдап білім басқармасына Ләззат апайымызға үлкен-үлкен рахмет. Тағы да басқа аға әпкелерім бар, осы дұрыс, осылай ашылғаны дұрыс деп соған атсалысып көмектесіп қол ұштарын берген кісілерге көп-көп рахмет дейміз. Енді бұл менің ғана аспабым емес, бұл қазақ халқының аспабы, қазақ халқының өнері. Осындай ұлтымыздың дәстүрін насихаттамағанда қазақтың қазақ екенін қайдан білеміз? Осы мақсатта осындай шәкірт тәрбиелесек деген ісімізді бастағалы отырмыз. Бұйырса, енді бастамаларың сәтті болсын. Әумин, айтсын. Өнер адамы, мысалы, енді айтып жатырмыз ғой, анау жаңағы репетициясы бар, басқасы бар, күнделікті өзінің жеке дайындығы бар. Одан кейін мысалы өзіңіз жаңағы қосымша ұстаздықты алайын деп жатсыз. Енді сіздерде бос уақыт бола ма жалпы? Енді мына өнер жол негізі қиын жол. Бұған мысалы мен қобызға мына Алмаз Алматының жақсы бір сөзі бар. Өнерге адам бір күнде келмейді, және бір күндікке келмейді дейді. Бұл өнер жаңа айтып отырмын, бала кезімде мен сөйтіп мына көрші көлемдердің алдында өнер көрсетіп, өтірік өлең бар, шын өлең бар араластырып, сол кезден бастап еліктеушілік болды бір жағынан. Бір жағынан деген ол кезде балалық қой, енді сол табиғатым соны жақсы көрді ма, домбыра тартып үйренгім келеді, сондай құштарлық болу керек те адамда. Сол себептен ол тез бола қоймайды, бір қиын күйлер болады, оны меңгеру. Сол бүкіл былай айтқанда бос уақыт болса, сол аспабымыз қолымызда болады біздің, негізі былай айтқанда. Бүгінгі күні көрерменіміз аздау болып жатыр дейміз, иә, осы ұлттық өнерге кішкене қызығушылық аздау деген сияқты. Сіздің ойыңызша енді ары қарай қалай дамуымыз керек? Өзіңіздің ойларыңыз бар ма, ұсыныстарыңыз бар ма? Енді мысалы бүкіл мен енді үлкен-үлкен мемлекеттерде, дамыған мемлекеттерде болдым. Енді былай сұрастырсам, мысалы Корея мемлекетінде кішкентай мектеп кезінен баланы ұлттық өнерге тәрбиелейді. Қосымша арнайы пән бар, уақыт бөлінеді. Яғни ұлттық билеріне, ұлттық аспаптарына, сол аспапты меңгермесе де, сол биді билей алмаса да, олар сол жақсы билейтіндер алдында, жақсы ойнайтындар алдында жүреді да, жаңағыдай икемі, табиғаты сәл келмейтіндер сол топтың арт жағында болады деген сияқты. Сонда жас кезінде олар тәрбиелейді. Сол сияқты бізге де сондай бір пән болмаса да, бір айына бір рет сондай бір дәстүрлі іс шаралар өтіп тұрса деген сондай үлкен үміт, сондай болса, сол кезде біздің дәстүріміз де жоғалмас еді, дамылған үстіне дамылы да түсер еді, бір жағынан тыңдармандарымыз да көбейер еді. Енді керемет ойнап кетпесе де, соған деген бір хабары болады, кейін қызығушылығы болады. Мысалы қазір мына көп эстрадамен жаңағыдай насихатталып жатыр. Мысалы Адайды да ұлытау ойнағаннан кейін Адай көбісі енді біліп жатыр. Мысалы сондай насихатпен жұмыс істеу керек деп ойлаймын өз басым. Сол себептен жаңағыдай күнде мысалы бір сөзді күнде балаға айта берсе құлағын сынып қалады ғой. Сол сөзді басқа адам айтса, сен басқаша айтып жатсың деген сондай бір ажырату деңгейіне жетеді. Яғни қобыз күйлерінде мысалы көп
кисилер ажырата алмайт күйдин. Мисал, хабар болмаган кисилер ажырата алмайт. Неликтен? Өйткени ул күй насихатталмаган. Ул күй насихатталып отурат болса, кийин башка күй насихатталып отурат болса, сол күй менен айырмашылыгы билер тыңдармандар. Даке, багынадан кобуздун үнүн сагынып отурмуз, энди күндө тыңдап жатканбыз жок. Onun üstünde kovuşçularının otbasına kelip oturgandan keyin sizin orundağınızda tağı bir kovuzdun günün eşitsek degen jağı tilegimiz bar. Evet, mündettir de o. Mina ki ıhlastın aqquğı qas sizlerge orındap berin. Bul küyde qustun uşqanı, kemperin zarı, balanın quanışı osı küyde bilinelenet, sonu sizlerge orındap berin. Енді апай, дәке, Нұржанат, енді бүгін сіздердің отбасыларыңызбен танысқанымызға өте қуаныштымыз. Өнерлеріңіз өрге жүзе берсін. Енді бұйыртса жаңағы жаңалықты айтып жатсыз, осы бастамаларыңыз сәтті болсын. Бұйыртса ашылған қобыз қаласына келетін балалардың саны көп болсын. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейік, бүгін біз өнерлі отбасында, мінекей осындай кереметтей қобызшылардың отбасында қонақта болдық. Қазақтың ұлттық өнері ғасырдан ғасырға жалғаса берсін деген тілекте бүгінгі бағдарламамызды аяқтаймыз. Келесі жексенбіде жүздескенше аман сау болыңыздар.